Нұротан партиясынан Түлкібас аудандық мәслихат депутаттығына үміткерлер Бейбіт Төлешов пен Ильяс Мамбетов ауданнан Шалғайда жатқан Дәубаба ауылының тұрғындарымен кездесті. Есіктен есікке акциясы аясында партияның сайлауалды бағдарламасындағы ауданды дамытудың негізгі жеті басым бағыттарын баяндады. Халықтың өмір сүру сапасы мен әл-ауқатын жақсарту Нұротан партиясының басты назарында екенін жеткізді. Түлкібас ауданында орналасқан Шалғай елді мекендерді аралап жүрміз. Дәубаба ауылына келіп үгіт насихаттап жатырмыз. Есіктен есікке акция жасап жатырмыз. Тұрғындарға түсіндіріп жатырмыз. Алда келе жатқан сайлауға дауыс беруге шақырып жатырмыз. Нұротанға халықтың сенімі өте артынды. Ауылда ауыл шаруашылықты дамыту, малдарды көбейту, жолдарын түсіндіріп, субсидиялау жөнінде айтып жатырмыз. Осы Нұротанның бағдарламасын алдағы 5 жылдықта келе жатқан 10 қаңтар дауыс берік Нұротан партиясына. Біз біргеміз. 2025 жылға дейін аудан тұрғындарын сапалы ауызсумен қамту 99.9%-ға жетпек. Бұл үшін Нұротан партиясы екі шағын елді мекенге, яғни Қайыршақты мен Дәубаба ауылдарына ауызсу жүйелерін тартуға ықпал етеді. Сондай-ақ тұрғындардың өтініштері мен талап-тілегін шешуді қолға алмақ. Түлкібас ауданында Шалғай ауылдарында жүрміз. Оның ішінде бір Дәубаба деген ауылымыз. Осы жерде адамдармен кездесіп, Нұротан партиясын алға қойған мақсатын, 5 жылға алға қойған мақсатты түсіндіріп, адамдармен есікке есікке деген акциясын өткізіп жүрміз. Осы ауылда қазір тұрғындармен сөйлесіп, ең бірінші мәселе газдың бағасы болып жатыр. Осы газдың бағасын Қазақстан бойынша бір тарифқа келтіріп, соған атсалысқым келеді. Ең бірінші сұрақтары газдың бағасы қымбат деп жатыр. Шалғайда болса да барлық инфрақұрылым мен әлеуметтік мәселесі шешімін тауып отырған ауыл тұрғындары партияның болашағына сеніммен қарайды. Дәубаба ауылында барлық жағдай жасалған, газ, су, свет, барлық жағдай жасалған. Мына соған қарамастан аудан орталығынан Шалғайда тұрамыз. Мына екі азамат соған қарамастан мына үміткер болған екен Нұротан партиясының атынан бағдарламаларымен таныстық. Өте жақсы. Жастар елдің болашағы сол кісілерді, үміткерлерді қолдай берейік. Жарқын болашағымыз жақсы болсын.